Елімізде 2020 жылдың қаңтарынан бастап барлық көпбалалы отбасылар үшін табыс деңгейіне қарамастан бірыңғай жәрдемақы енгізілмек. Жәрдемақының жаңа түрі үшін атаулы әлеуметтік көмекті есептеудің қолданыстағы жүйесі өзгертілетін болады. Тиісті заң жобасы қазір үкіметте әзірленуде. Одан кейін парламентте мақұлдануы тиіс. Егер жәрдемақының жаңа түрі енгізілсе, Семейде ресми тіркелген 1000-нан астам адам көпбалалы отбасы алатын болады. Атаулы әлеуметтік көмек елімізде 2002 жылы енгізілді. Бұл уақыт аралығында жәрдемақы төлеу жүйесінде бірқатар өзгерістер орын алды. 2018 жылдан бастап мемлекеттік көмек, атаулы әлеуметтік көмек, жұмысқа орналасуға жәрдемдесу және кепілдік берілген арнайы әлеуметтік қызмет көрсету түрлерін қамтыды. Ал биылдан бастап әлеуметтік көмекті есептеу тетігі өзгерді. Сарапшылардың айтуынша, мемлекет әлеуметтік қолдауға алғаш рет қомақты қаражат бөле бастады. 2019 жылы Семейге атаулы әлеуметтік көмек көрсету бағдарламасын жүзеге асыруға 1 миллиард 1 миллион 640 мың теңге бөлінді. Оның 71 миллион 82 мың теңгесі жергілікті бюджеттен бөлінген. Қалған қаражат республикалық бюджеттен және ұлттық қордан бөлінді. 1 қазанға өтініш білдірген 4 мыңнан астам отбасына жәрдемақы тағайындалды. Бұл 18 мың 322 адам. Оның ішінде 11 мың кәмелеттік жасқа толмаған бала бар. Отбасылардың 1045-і көпбалалы санатынан. Ол жанұяларда 5000 кәмелетке толмаған бала тәрбиеленуде. Атаулы әлеуметтік жәрдемақының жаңа түрі бойынша сәуір айынан бастап біз 1 миллиард 400 миллион теңге төледік. Алайда тәжірибе көрсеткендей, қаржыландыру көлемінің ұлғаюы өз кезегінде кейбір жәрдемақы алушыларды масылдық көзқарасты қалыптастырды. Осыған байланысты белгілі бір шаралар қабылданды. Біз бұған дейін бұл адамдардың кедейшіліктен шығуын көздейтінбіз. Ал қазір оларда масылдық көзқарас қалыптасқан. Себебі анасы балаларға 7 жасқа дейін күтім жасай алады. Еңбекке қабілетті отбасы мүшелерінің көпшілігі ұсынылған жұмыстардан бас тартады. Біз қолданыстағы заң бойынша алдымен жәрдемақыны 50%-ға азайтамыз. Егер отбасында мысалы әкесі қоғамдық жұмыстардан бас тартса, онда біз оған төлемді 50%-ға қысқартамыз. Егер бұл жағдай қайталанса, оған жәрдемақыны 100% төлеуді тоқтатамыз, ал қалған отбасы мүшелері алады. Сонымен қатар, атаулы әлеуметтік көмек үшін кейбір отбасылар түрлі айла тәсілдерге барған. Семей қаласындағы еңбек ресурстары орталығында табысын жасырған 25 адамды анықтады. Олардың 4-еуі 980 мың теңгеге жуық қаржыны қайтарған. Бұл бағыттағы жұмыстар жалғасуда. Қалада жәрдемақы алушыларды тексеретін учаскелік комиссия жұмыс істейді. В этом списке уже числится 35 семей. Бұл тізімде 35 отбасы бар. Олардың арасынан 11 жанұя бюджетке 2 миллион 200 мың теңгеден астам қаржыны қайтарды. Бұл біздің тізімнен басқа 1-90 бойынша өз табыстарын жасырған азаматтар. Әрине, учаскелік комиссиялар жұмыс істейді. 11 отбасының арасында кетіп қалғандар, қайтыс болғандар бар, немесе көрсетілген мекенжайда тұрмайтындар кездеседі. Біз олармен де жұмыс істейміз. Атап өтерлігі, биыл еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі жәрдемақы алу үшін табысын жасырған 73 мыңнан астам қазақстандық отбасын анықтаған. Сондықтан 2020 жылдың қаңтарынан бастап атаулы әлеуметтік көмек тағайындау жүйесін қайта өзгерту жоспарлануда. Табыстың бар жоғын растау арқылы жәрдемақыны ай сайын емес 90 сайын төлеу көзделген. Яғни әрбір 3 ай сайын атаулы әлеуметтік көмек алушыларға учаскелік комиссия келіп, отбасының әлі де кедейшілік шегінде екенін растайтын болады. Ең бастысы, егер қазір аз қамтылған отбасыларға әрбір балаға 20 700 теңгеден, ал ересектердің төлемдері табысқа тәуелді болса, 2020 жылдан бастап атаулы әлеуметтік көмек отбасының табысына байланысты төленбек. Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің алдын ала есептеулері бойынша, егер президент жаңа заң жобасына қол қойса, онда кедейлік шегінде өмір сүретін отбасылардың саны 1 миллион 600 мыңнан 900 мыңға дейін қысқарады. Рыскүл Мадвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.